Жержаңғақ, арахис, жүрекке және миға әсері. Жержаңғақ ақуызға, пайдалы майларға, дәрумендер мен минералдарға өте бай тағам. Оның жүрек пен миға әсері ерекше. Жүрекке пайдасы: холестеринді төмендетеді. Құрамындағы қанықпаған май қышқылы омега-6 қан тамырларын тазартып, холестерин жиналуын тежейді, қан айналымын жақсартады. Магний мен калий жүрек бұлшықетін қоректендіріп, қысымды реттейді, жүрек талмасының алдын алады. Антиоксиданттар, Ю дәрумені, ресвератрол жүректі ерте қартаюдан қорғайды. Миға пайдасы: жад пен зейінді күшейтеді. Құрамындағы В тобы дәрумендері жүйке жасушаларын қоректендіреді, мидың нашарлауын азайтады. Триптофан, амин қышқылы серотонин түзілуіне көмектесіп, көңіл-күйді жақсартады, инсульт қаупін төмендетеді. Қан айналымды жақсарту арқылы ми тамырларын қорғайды. Қосымша пайдасы: ақуызға бай болғандықтан, бұлшық етке күш береді, ас қорытуға пайдалы талшықтар бар. Теріні, тырнақты және шашты нәрлендіреді. Ескерту: жаңғақты артық жеу асқазанға ауыр болуы мүмкін, кей адамдарда аллергия туғызуы мүмкін. Тек қуырылған, тұзсыз түрін қолданған дұрыс. Қорытынды: жержаңғақ жүрекке қорған, миға қуат беретін пайдалы өнімдердің бірі. Міне, құрметті көрермендер, осымен видеомыз аяқталды. Егер видеомызды пайдалы болды деп тапсаңыздар, арнаға тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырып, қоңыраушаны баса кетуді ұмытпаңыздар. Сіздердің болмашы, оп-оңай ғана әрекеттеріңіз біз үшін өте маңызды. Келесі видеода кездескенше аман-сау болыңыздар. Ақпаратымыз пайдаларыңызға жарасын.